Қазақтардың санасында жас ананың көңілін көтеру деген салт та бар. Бір аяғым көрде, бір аяғым жерде деп көңілі күпті болып жүретін екі қабат әйелдің қас-қабағына қарау, оның көңілін орта түсірмей аялап ұстау қазақ ұлтының қашаннан бергі қалыптасқан қасиетті қағидасы. Әр отбасы, әр адам күмәнді келіннің көңіл күйінің көтеріңкі болуы үшін қызмет етеді. Ол үшін ауыл-аймақ жастары мен келіндері келін көңілі деген кеш ұйымдастырады. Мал сойылады, ақ бауырсақ пісіріледі, сары қымыз сапырылады. Әнші, күйші қыз-жігіттер жиналады. Әзіл-қалжың, ойын-күлкінің оты дуылдай түседі. Кешке жиналғандардың бәрі екі қабат әйелдің көңілін табу үшін өнері мен қызметін аянбай жұмсайды. Мұны көрген келін де жадырап, көңіліне үлкен сенім ұялайды. Денсаулығы да жақсара түседі. Мұндай жағдай құрсақтағы сәбиге де әсер етеді, тез жетіледі. Ауыл жастары келін көңілі кешінен жақсы ән, ғибратты сөз тыңдап бір жасап қалады. Кеш ұйымдастырғандарға қарт әже, аяулы ана, еміренген ене кәдесін, жол жораларын ұсынып, ақ батасын береді.